Bırak energetika tırgıda əli əlsiz minigi. Yendi bunun yendi bırakında kasiyet çağımız anıttayımdayımız. Kanday kasiyet bir batır Allah Tağala özüm. Еңбегіне қарай. Ол қасиеттің дәрежесі қандай? Оны біз анықтаймын. Енді бұл жерде ең тағы, сіздерге, несі анар. Анар қандай енді? Енді салыстырып көрейік. Анардың жалпы, энергетиканың 35 ол кімменен, аман жолменен пара-пар болып тұр. Енаған. Аман жолдың енді еркек қойған жерін. Бірақ аман жолмен Anardın neyse par boktur. Amaj oldun anardın neyse. Yendi. Müne ki. Örüsünde. Jasıl örüs. Yağını aytkanda ışkı kuat. Yer küşünde. Onda müne ki. Bir jerden, iki jerden, üç jerden. Hanifa'a karaganda ol jağınan əlzide boktur. Urlattı. Hanifa'dan da. Üç jerden ne? Ol enne ol. Ol enne özünün Oranga gömürden ötken küyü men de baylanısta, tağdır men de baylanısta, eñbektin äli sosun ol özün gana eñbek, yani halkka kızmet etu men de baylanısta. Öner men de sonmen. Yani endi gana osı ne qatır o. Endi bırakpın dep, onda jağı körip keldik, ne onun da bir erekşeliktir. Bular da talqılaymız mına sandar men baylan. Körip keldik bar, bilim bar. Sar örüs bul endi sarı jağı mına ilim böresi ol elde kayda joğar boptur. Köyünüz bana. Ya mana kanipadan da joğar boptur. Bir jağına. Yani bu jerde mana sol jağından ösüp tur. Sol jağında. Mana jağını şiñiz kelip kalıptı, mana jağı bükül neñin bärin jawıp tur. Yani ol da bir endi ol kasiyet menen meñgerimen baylanıstı. Bilim. Енді біз ілімдімін дейді ғой. Енді ілімдім дегенге, ілімді кімде? Көгілдір сол ілім жағынан. Енді бұна деген неден көріне қоймайды камерадан. Бірақ мына қарасаң, көп мына айсылуға қарағанда, неге қарағанда, мына көгілдір күлгін түс фиолетовый дейді. Құпия білім. Құпия білім кімде? Жоғары. Үзіліп тұр бірақ. Ол тек үзілгеннен кейін мынау да үзіліп тұрады. Мүмкін бұл үзілмей қосылып тұрған шығар мына құпия. Бұл белгісіз, ол компьютерге түсе білмейді. Бірақ негізгі мына тек үзіліп тұрады. Тек ток, тектілік әлі толық қалыптаспаған, яғни ол ішкі қуат ақылдың еркі. Ақылдың еркі деген бар, оның шәкірті матамызда айтып кеткен. Енді тағы енді ең бір қызық бұл жерде Султан. Султан қандайды деген? Султанның несі? Энергетикалық қуаты ол 32.5 бәрінен жоғары. Сәждемен байланысты болып тұр. 32.5, яғни оның енді қаншадан ол Қытайдан келіп, өзін арнап қызмет жасап жүр ғой. Яғни өзінің ерік күші жоғары болғаннан кейін. Бұның жаңағы қуаты былайша. Енді Султанды қара. Султанда тектілік бірақ жерден ғана үзіліп тұр, ұрлатып тұр. Енді қанша деген ол енді бойдақ қой. Қазақта айтады бойдақ дейді. Соған байланысты бірақ жерден алып тұр. Жалпы енді ол құпия білім, ол қарап отырсаң қазір анардан да жоғары тұр ол. Мына құпия, мына білім, бұлай не білімі? Өзің білімділік тұрғысында ол анардан да жоғары тұр. Сосын мына көгілдір түсті өңдесті көп, көпті фиолетовый жаңа аспанмен немен жалғануы да көп, аспанменен жұлдыздармен. Және сосын онда толық мына жауып тұр көгілдір, яғни құпия білім. Енді мына жерде көрінбей қалып тұрған шығар, бірақ негізі ол өрісі тұр Султанда. Яғни бұны Султанды енді кез келген масқапшы, кез келген мен намазханмын, мен осындай ұстазбын дегендермен Султанды біз оп оңай салыстыра аламыз. Ал енді қазір енді дәм сезу бұл не қылып жатқан, оны біз енді біз оны айта алмаймыз. Ол Құдайдың беріп жатқан құпиясы, немен байланысты беріп жатыр, оны біз оны айта алмаймыз. Енді бұл жерде Амантайды көру керек еді. Амантай қайда? Мына Амантай. Енді Амантайдың
Bizim kingizlantımız Amantay'dan yendi. Nesin kursu var ekin. Amantay'dan ya energetikalı kuatı kanşa. 19 jarım. Mineke. Yağını ol endi qosın endi bolğan neğin ol batıldı. Qada baydan Amantayda endi bura qorqaqtıq basım. Qanşa degimen bir neni mengeruge. Bulanşa aytqanda na bir nərseni qaysarlıqpen mengeru. Bir öner değin son. Endi Amantaydın görsün qaranızda. Amantaydın görsünde hali tek tek tol qaltaspağan. Yani buna yer men baydansı var. Kupya bilim var. Buna kök benim baylanısı var. Sosun negizi Amantay'da da ana bilim, ya, bu buna şariğat ben neyim baylanısı işke buna bilim sarı, ol joğar. Bilim joğardır. Bırak erik küşe el tolık kalptas bağın. Yendi buğan ne tüstü? Tadı osun. Osun belgilev alındar. Yendi osun, bu yendi tıra. Yendi Amantay'a aytı, yendi sen dedi. Әлмерек ата сындыге жет суған жол Әлмерек атадан бес атадан өтіп келесің деді. Судан өтіп келесің деді. Мен айтып отырмын, судан өтіп келгеннен кейін Алланың хикметі, осын көрем сенің өрісің қалай енді жалғанды қалыптасты, қайттан сөйсін сөз. Сосын сол кезде біз бұны қайттан көрсетеміз халыққа. Иә, иә. Енді мен енді тағы бір не айтамын, мына бурылдың Burul'dan inesin altında kürsettim. Yeni tağda bir kürsettik gidiyik. Burul yendi birinci ret tüstü. Burul'dan tüsken gezdi. Burul'dan mlanday boldı. Tektilik. Yeni kırgın tektilik tol jalgan bağan. Bırak yendi sarı. Yani bilim. Bunda Burul'da da mıktı bilim var. Bilim jağınan jetkilti. Yani şariqat mengeru bilin yendi. Kupya bilim. Ol da бар мен көрсете үзіліп тұр, бірақ тектілікпен байланысты ол да үзіліп тұр. Сосын көкпен байланыс та бар. Көрдіңіз ба? Енді оның енді бұрылға сосын түсті. Бұрыл сен әкесі көрсетіпті, сен тамақты енді қанипадан алып іш деген. Яғни қанипамен жалған деген да. Қанипамен жалған деп. Сосын енді ол бір қымбырын асықта болған енді кейінгі Бұр екі-үш күн осындай не болды да қан сонан кейін тоқтап қалды қана ғой сөйтті де қайтадан түскен енді мына өзгешелікті қара міне қуат қосуды міне көрініп тұр мына қанипадан тамақ ішкеннен кейін мына жақты қарасам қаншама жердің бәрі жабылып қалған мына қуат алған иә тектілік арқылы жалғану дейді да жасыл түс арқылы жалғанады екен тектілік арқылы жалғанады екен мына аспанда жердің бетінде төрт тек бар деген соң ғой тек ортақ сонда тамақ арқылы көрдің бе тамақ арқылы өзі көп нердің бәрі мына оң жақ қол бітелген мына жақта ашық дейді екі жағы да бітелген мінекей қанипаның енді қолы не ғой енді қол тазарған қанипаның қолында мінекей мына нелер бітелген қарам көк жабылғаннан кейін анау қалыптаса бастайды мінекей Бұның өзі де, бұлдың өзі де енді не ол? Хикмет. 3-4 күннің ішінде. 3-4 күннің, сол 3-4 рет, 2-3 күн рет тамақ ішкен, соның өзінде қуат. 3 күн. 3 күн соның өзінде сол енді қуат алмасы болған. Яғни, бірақ енді оны жоғалтып алды оп-оңай. Біздерде осындай, бізге осындай қуат пен бір-бірімізді қуат арқыламыз да сол кездерде біз аянға жалғанамыз сол кездерде біз түске жалғанамыз да бірақ біраз уақыттан кейін ібіліс ой салады ананы жек көріп оны бірін бірін әңгіме қылып ананы қайтадан жоғалтып алады себебі неге жеті өр толық жеті сана бекімей біз үнемі жоғалтып алып отырамыз иә енді кімді көрейік мына фариданы қарайтын енді фарида енді ол да енді әйтеуір қызмет істегенмін мінекей фариданы көрсін мынандай фарида да мінекей өз әруақтық қуаты мына қызыл қуатының орнына енді онда білім көп фаридада фаримада жалпы әйелдердің білімді бірақ әруақтық қуаты
әлсіз. Ана ортада қызыл қараңдар міне. Кімде бұрылда керінше ол әруақтық қуаты толық жауымын қырап тұр. Мұна да Фаридада әлсіз деу. Сосын енді Фарида тектіліктен екі үш жерден ғана не қылып тұр. Оның өзі жауылуға жақындап болған. Толтыруға жақындап болған. Енді әрі қарай аман жасау керек. Сол сияқты енді Алтынай. Алтынайды енді не қылыңыздар ғой? Алтынайда да мінекей ұқсастық. Алтынайда, да, бірақ Алтынайда енді біреу, екеу, үшеу, төртеу, енді бір екі толық біреу ғана не қылып тұр да, толық ғана ұрлатып тұр да бір жерден, ол немен байланысты екен, әйтеу бір нәрсемен байланысты ұрлатып тұр, тектілік. Қалған енді толтыруға жақындап қалған. А тектілікті тоқтылуға жақын. Енді қанайдың жаңа несі цифр қанша екен? Алтынай енді цифрын бермепті, білмеймін енді оны. Енді бұл жерде Назгүл енді. Назгүлді бәрің де жақсы білесіңдер. Жалпы мінекей Назгүлде не тұр? Назгүлде қарайған аруақтық қуат пенен білімде бар, аруақтық қуатты да тұр. Бірақ тектіліп қалыптаспай тұр. Оны немен байланысты? Ол әрине енді соғысының бәрі болды. Мысал, әруақты кімнің, Назгүлдің күйеуі енді өзбек қой. Ол ешқандай керінше кешеден ауырып барып түзелді ғой. Осының бәрі мінекей әйелге әсер береді. Өзге ұлтқа күйеуге шығудың десі ол тектілікті жоғалтып алып қайта енді ғана не болады. Мінекей. Ана бұл көп жағдайда мына осы мына көгеріс жина жасайтындар да жоғалып болмайды. Мына қазір мына бір әйелді көрсетіп тұрмыз ғой. Мына әйелді көрсеттім. Мүмкін мына әйел жина жасайтын жоқ. Бірақ оған қарағанда кімде? Назгүлде міне тектіліктің есі бар жалған тұр. Көппен немен жанмен сосын бұнау хабар яғни айтқанда. Көппенен байланыс, тұрақты көппенен байланыс бар. Құпия білімімен байланыс бар. Бірақ енді оның көзі мынаған тәуелді енді қалайды? Тектілікті енді меңгеру керек. Бір жағынан енді бұның бәріне болады. Осылардың неге мынандай болады? Мейлі Фарида да болсын, мынандай тестің бәрі бұл ашумен де байланысты мінекей. Қара қуат іште ашулы болатын болса, ашу толық мінген кезде ол осындай ұрлатады. Үнемі сол ана жасылды ашу жой жіберіп отырады. Бірінші жасыл өрісі жой жібереді. Енді бізге ең кеңесі енді кім бар енді? Фариданы көрдік. Раушан. Ау. Раушан. Раушан түскен жоқ. Раушан қашты. Жоқ, пердеде екен. Пердеде енді мен түспептігін. Енді бұл жерде ең арамыздағы үлкеніміз және енді Қонысбай. Қонысбай ақсақалдың дейсін көргілеріңіз келе ма? Керек. Мінекей. Мінекей. Тектілік толық. Кәнекей. Толық. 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 Бір жерден бірақ ұрлатып тұр шамалы. Жартылай. Жартылай. Жабылған тектілік. Бір жерден тектілік бір жерден ұрланып тұр. Ол немен байланысты, ол кешегі әйеліңізбен байланысты ма, басқаныңызда жасыл, яғни сізде өмір қуаты, қуат ерік күші бар жетті. Сонымен бірге, мына күннің екі жағында көкпенен байланыс, күлгін білім, бұлардың бәрі құпия білім, бұлардың бәрі толық жабылып тұр сізде құпия білімде. Құпия білім бар, яғни сіз енді емшілікке не айтасыз, құпия білім ғой, енді соны қазір тұрамын. Сосын жаңағы немен де байланыс, көкпен байланыс, оның бәрі. Бірақ енді жете сана әлі толық емес, жетілмеген әлі. Сіздің жасыңыз егер неге оның кезде, болашақта енді бұның бәрі толық болу керек еді сізде, жете сана. Енді өмірлік қуатты білмей, ақыратты қалай есептеген. Мінекей осында енді дәметкен көресіңдер ме? Дәметкеннің жалпы өмірлік қуаты 26-та 5 Шұғайып сүресіне келеді.
26'da biz dämeткенде енді мінеге. Дämеткенде жалпы жермен байланысты не үзіліп тұр. Ол немен байланысты? Оны өз біледі. Тектілік әлі толық қалыптаспаған. Дämеткенде бір несі білім бар, әруақтық қуат бар. Үндірген. Бірақ енді бұл да мұғалім емес пе енді дämеткенде? Мұғалім ғой. Мұғалім. Иә. Енді мұғалім болса енді ол кімге марварға ұқсас болу керек еді. Бұл жерде неден болыпты ол? Күйеу жағынан болып тұр ма, басқа жағынан болып тұр ма, осындай тектілік жетілмеген. Бірақ енді байланыс бар, аян көру, мына көппен байланыс, құпия білімге байланысты, тағылыммен байланысты. Бірақ жермен байланысты жоқ. Яғни бұл мынандай жағынан. Ол еңбекпен де байланысты. Жерменен, малменен еңбек етумен де байланысты. Мысалы, көп мұғалімдердің бұны жоғалтатын себебі, бәрі қол үзіп кетеді, баяғы неге айналып кетеді, тек конторлық не. Сосын барып осындай мінекей. Жермен байланыс мүлде жоқ. Табан жалғанбайды. Бұл дәметкеннің халі. Бірақ енді дәметкен енді оны мүмкіндік бар әлі. Енді марғұбаны көрейік. Марғұбаның өмірлік несі қаншеген? 10 шығармапты. Марғұбаны шығармапты. Енді жалпы несін көрейік. Марғұбаның енді қарасаң, тектілік толық жалғанған бір жерден ғана қадеп бар. Жартылай бір тектілік ол әлі. Жалпы айналған толық байланып тұр тектілік мінекей. Білім де бар. Бұна неменен көкпенен оң жақ сол жақ байланыс бар. Тек қана күлгінсіз білім болда бар. Сары енді бұны енді қалып кейін мына сандармен байланысты әлде талқылаймыз ғой. Құпияларын аша береді. Жалпы енді не етпейді? Жете сана толық жетіспейді. Жерменен байланысты. Жерге деген сәзе жетіспейді. Бұл мына жете сана деген ол бәрі жермен де байланысты. Жермен бұна көрдің бе? Бұның бәріне көкпен байланысқан. Қазір мысалы сендердің бір несінде бәрінде де көкпен байланыс бар. Айырмаш. Көкпен байланыс. Тіптен жалаң қазақ болғаннан кейін мына жалаңаш әйелді де көкпен байланыстыр мінекей. Мына жалаңаш әйелдің өзінде жаңылатын. Ен марғұғаны көр, мына әйелді көр. Иә. Арасы мүмкін. Мына бұл енді қалыпты, бірақ әрі қарай іздену керек. Әрі қарай сол амалдарына байланысты оны енді әркім өзі бұл жерде не тұр? Әркім өзін тану деген. Біз енді өзімізге өзін баға береміз. Мен де пәленше қызап жүрмін ғой, намазым неғым жүрмін ғой, деп ана батада мына аталар мені мақтады ғой деген сияқты сондай мені жүреміз де, бірақ біз өзімізде қандай қателік барын көп жағында аңғара алмаймыз. Ал енді мынандай жағдайдан кейін мінекей сендерде енді өздерің көрбасыңдар қаншалықты қателіктерің барын. Бұл қандай жағдай? Бұл енді тәндік, ішкі, мына рухани толық болмаса да, яғни сендердің мына намаздарыңның қаншалықты намазды орындап, қаншалықты сол намаз оқып, қаншалықты дұрыс сөйлеп сендерге айтқандар осы көрініс мінекей. Жаңа тектілік көп жағдайда енді сөзбен де байланысты. Жаңа қонекек сіздің бір жерден үзіліп тұрған мүмкін ол сөзбен де байланысты болады. Біз білмейміз енді, бірақ енді оны бірте-бірте ашқанына байланысты айтып отырсам, ол немен байланысты? Санмен байланысты ғой енді. Сөзбен байланысты ма? Ол бір іс-әрекеттермен байланысты ма? Бір жіберген қателіктермен байланысты ма? Осындай. Мінекей өріс туралы біз енді осы өріс арқылы не істеуіміз керек? Біз өз арқылы мына қазіргі мазхабшылар, тарихатшылар бар. Осылармен өзімізді таразыға түсіруіміз керек. Ал енді оның ар жағында ол қасиетпенен таразыға түсетін оның несі алда ол. Ол енді біз оны аппаратпен де ешкенде анықтамайды. Бірақ мына аппарат әлі жетілу керек. Менім айтқаным сол еді ғой. Бұна біз әуелі осы бар аппаратты пайдаланайық. Сонан кейін біз ғана сатып алатын уақыт келеді деп. Себебі неге болды? Қазір мына аппаратты біз осындай
жаңағы талқылағаннан кейін бұнымен енді қазақта айналысу керек. Ғылымдыла. Міне, қазақты осының аппаратты біз шығаруымыз керек. Себебі бұның кілті бізге беріп тұрып. Дәл енді мынау сияқты мінекей, мына Қонекең сияқты өрісі бар ақсақалдар бар ма екен қазмен? Би боламын деп, би болатын. Міне, соңыстырамыз. Сіз би демесіз басқан кәйтерке енді ғана келіп өзіңіз өзіңіз батырсыз ғой енді. Бұл сіз енді бұрыннан емшілік жасадым десеңіз, сіз жоғалттыңыз қаншама? Керісінше. Сол жоғалтқаныңыздың егер де сізге Алла Тағаладан сол ғана құтқалуыңыз көп болса, сіз әйеліңізбен ондай жағдай болмайды. Әйеліңізді Алла Тағала баяғыда киіндіріп, кемпіріңізді қасыңызда сол ертіп қоя береді да. Мынандай сұрақтар туындап жатыр енді. Ол да енді осы немізге байланысты, осы жаңа өріске де байланысты мінекей. Біреу жазыпты, менің күйеуім дейді, қостай қыспаққа түсті, ауырды. Енді үлкен қыз ғой, сөйтіп жүргенде талай емшілерге барды. Олар айтты, сен намаз оқысаң болды дейді. Соны намаз оқып, намаз оқығаннан кейін дұрыстала бастады. Сөйте-сөйте енді ата жолына келген ғой. Енді қазір ол дейді, ешқандай қонаққа шақырғанға бармайды дейді. Оның бәрі мен арам, мен бармаймын деп айтады дейді туған туысқаны. Сосын дейді, менде кек жібермейді дейді. Сен барып ана арам тамақсың деп айтады. Сосын дейді, енді біздің тобымызда дейді, ана мен күйеуіме дейді, бір әйел дейді, дүкен деп сөйлеп қандық не қылып, ол сосы дұрыс емес деп жаңа сондайлар не қылыпты, осы сұрақтар ма, жауап берсеңіздер деп. Неге сондай? Енді оңында тұрғанда, неге мен дейді, енді сол білезік тақтым, киім ки деді, киім кидім, менің ағаларыма дейін бәрі мазақтады мен дейді да. Сонда да мен көніп жүрім дейді да. Енді ол менің қолымнан да тамақ ішпейді дейді. Осы қалай, осыларың дұрыс па дейді да енді. Бізге қойып отыр енді. Осыларың сендердің дұрыс па деген сияқты. Бұл жерде мен айтып жүрген әйел еркекті түсінуге тырысу керек. Әйел еркекті ешқашан да мына мен жақсы көрем оның бәрі. Бір не нәрсе да? Мен жақсы көремін, әйелді сүйтемін деген оның бәрі. Ол түсінбегеннен кейін сен жақсы көрдің не, көрмедің не оның бәрі бір мезетте жоқ болатынын. Себебі әйелдерде опа жоқ дейді да. Опа деген ол уәде, тұрақты ол әйелдерде олай жазбаған, өйткені дүние тіршілігінде. Міне әйелде опа жоқ деген сөз сен ана бәрі түбі ана уәдені бұзады дейді да. Құдайға берген уәдеңді де бұзып жібереді әйел. Өйткені ол нәзік жан солай жаратылған. Сондықтан мына бұл жерде әйелдер еркекті толық түсіну мүмкін емес. Естеріңізге қатын баладан нәпсіні кестім, жердің астына кірдім деген дің көзінде неде тұр? Ол түсіндіру мүмкін емес, соны шәкәрме атамыз ғой. Кемпірімнің жоқ қуаты ғылымнан жоқ суаты дейді. Себебі енді қазіргі не болып тұрған мына ең қуатты не болып тұрған енді кім ғой? Анарда тұр мына сосын мына Сұлтан енді оны жоғарыда Анарда тұр жаңа осындай 30-дың барып тұрған. Бірақ енді дәл еркекте ол анда өмірлік қуат әйелдерде болмай ол патент. Мүмкін емес. Бұл біздің әлі білмейтін нәрсеміз көп қой. Сондықтан жаңағы ол ана еркектің қалын ана әйел түсініп отқан жоқ. Мен білезік тақтым дегенім дейді да. Е олай болатын болса енді бұған әділдік келді. Ал енді онда түсір өрісіңді. Күйеуіңнің өрісін түсір. Сосын белгілі болады. Себебі қанша дегенмен күйеуде тектілік жалғанғаннан кейін дәм сезім пайда болғаннан кейін еркекті енді қалын әйелдің мінезінен несінен тамақ өзгереді ұланы болады. Мен өз басымнан өткеннен кейін айтып отырмын да. Өзімнен батын өтпесем айтып мен де өзім 40 жыл отасқан 40 жыл енді айттым ғой 40 жыл біз отастық махаббат қайда кетті? Мен де білмеймін өздеп жүрмін да. Жоғалтам. Шыңғы солай. Өзім де білмеймін сол махаббаттың қайда екенін дедім да. Кейіннен сөйтсем ол махаббат қайдыным әйелді киіндіріп етегініп үйге келген көшеден ана жалаңаштардан көз шаршап көрген кезде әйел адам алдыңнан киініп кіріп тұрған кезде шынында ол бөлек нәрсе екен ол хал. Мен айттым махаббатым енді таптым үйде екен ғой деп ана көшеден еркеніп кіріп міне еркектерде ол хал. Сонда ол мені соны оны әйел адам түсінген жоқ мен сондай арпалысып жүргенімді түсіндіре алмадым 40 жыл отырсам да. Сөйте сөйте енді анаған ашуланады маған
sonra sultanında sorayıp menin. Ol ana ol dämdigin kanday? Men aytam ol düzün däm emes. Düz sıyakta bulak bir kışkılın däm bolat. Tam ayıl adam aşolansa. Sol endi kezinde sonra Zengi babağa dälildigin go. Anvarında mı? Sonra kişentay ganın kaysaqtın ile tamakka tüsüp ketken am körüp olup jan. Sonda tüs körü jabılıp kalat tamaktan ne. Sosun erkek amal jok dep kalat da. Sonda bul endi sol ayıl adamnın dege säykes erkektin taqvalı ösken sayın oğan men endi menin kolumdan nege tamak içmedi, onu nege etti aytu, onun bäri katelik närse. Sonda erkek eger tamak içken ayıl adam mümkündigince üyün tazalığında otur, soğan bimdelüge tursu kerek öz Kudaydan. Men bilezik taqtım, men ne boldum, endi men erkek adam, erkek adam taqvalı bolup ösüp ketti ol. Kederge jasağa bolmaydı da. Mine bu ata jolundagı bul dep atkan erkekke onda kederge ışkın kelmedi mi? Jarayt onda özüñ dayındabış. Bon ayıl men ana neğin kezde men ustağan joqmın deyt. Ana nelerin dayındap beredin da bol. Qolap pen enne qatın. En qalğan özüñ dayındap ol deydin da. Bıraq on mağan endi neğe kelin kederge jasadı. No sosın endi olar kelinke bir üyde turğandan kön iyisi bar basqa bolsa endi мен шанда ол болмағанда я мен өлетін едім ол үйде жүргенде мен саған келе жаттым да енді сол енді өлетін жағдайды мен сонда да енді сол жаңа Амантайдан түсті Амантайда қорқақтық бар ана көрсің талқадық Амантай қорқақтық бар ол не Алла тағала ол алам қасиетті біз білмейміз Амантайға мен неге олай деп айта алмаймын себебі Амантайға берген ол қасиет менен де жоғары шығар Son kaytılan minin de jogarsa. Onun endi özüm tegimde turgan, onun bari jasırın narsa bol. Ata babalarında sonday ülken son mengirgen bolganşa. Bırak endi son mengeri üçin biz soğan ana bir ruhani batır bolmamız kerek da. Sebebi osı keşege deyin kep endi endi gana bastalıp ayıldarın tamakşı sonu deyip atır go. Onu jetildiru kerek. Bular menen asuu kerek. Bular tek menin aytkanımın köleminde gana jürdi ol bolmaydı. Мен сондайдан өттім ғой мысалы сол Гүлжан амандат қылғаннан кейін мен ана жіберіп тарып андасында шақырып алып неге неғым анда шақынды шақырып алып мен әдей тамағын шетінем тіптен өліп қала жаздайтын ол тіптен іштен жер шың бір болып кетті қарын деген жел де шықпайды арыстан бабаның суы жоқ мен енді жан жақтан іздеттім сені табыңды арыстан баба әйтеуір не қылды сонан кейін барып басылды кетті де мысалы А қарын деген жарылып кетуге жүрді де сондай. Енді ондай кезде мен бітті енді қайтып жоламай кетем ғой. Бірақ бір ай ма, бір жарма өткізіп ол қайттан тамақ ішті. Тағы деген сөз. Сонда ол да бір ана бір жандылық болды қоса жүру керек те. Сон бұның өзгеріс болды ма деп. Оны сондан мына еркектерде сондай болып тәрбиелеу еркектерге сол рухани батырлық керек. Міндет. Аналардың да несін татып көрдім мен ана кезінде Gül Meran'da desin gördüm. Bärini gün dem tatıp jürdim. A bırak men o kезде bulda айта алмаймын. Onda manday etti. De ha ma dürüst emes eken dep. Sol sıyaqta menin Qanifadan awırmat deysindir mi? Endi qancha ma awırdım men. Qanifa 2 yıl kolqap pen ol sayaq juqan. Son gözün arından Aynur öz qayta jawatın duğan. Ana. Osında boldı qoy. Қазірдің өзінде мысалы сіздер білмейсіздер кейде 4-5 күнге дейін тамақ ішпей қоямын көлеңке келгеннен алды енді солай енді халифаны сүйіп тәрбиелеп отқанда сонда енді ана айтады мен енді ол ана неге барса енді туған туысқандарға барма деген барса бірақ барғаннан кейін міндетті түрде мен де әйел жібермейтін дедім бір рет кетті барды сосын келсем бүтін иіс еріп кетті да Сосын айтты, не болды? Қайындарыңа құшақтаттың ба? Енді құшақтайды ғой жеңге деп дейді да. Ана өрісі ана құшақтасады, не қылады, ең бірінші артына еріп келді. Артына бұл тамаққа қосылады. Сондықтан мен ана сол сөйтіп ана еркек қанша не жүрген мен енді олар бөлек тұрамыз не қылмен деп ол еркектің қалын әйелдер қазір сендер сондықтан бұны әңгіме қылудың қажеті жоқ себебі ол еркек түбі мүмкін менен де озық биікке шығатын шығар Алла тағала сондықтан еркекті өйтіп жаңағы неге өйтпеді бүйтпеді сонан бармаса енді бірақ мен еркекке айтамын еркек адам
da şamal ruhani batır bol. Men tuğğan tuğısqandırdan bas tartqan joqım baradım da. Tamaq içpeyim bıraq. Soğan endi onday jağday boldı. Orazanın kezi bär orazastaydı. Sonan da qaytıs bolğan jağı jiyen inimiz el jasqa geldi. Bär kep jağan ne keldin sol endi bir aldın içinde qoy. Barat endi bir gip oturup ağza şayıq deydi da. Men aytam joq men üyden aşıp kelim deyim da. Üydegin 3 çaqırım jer endi bırak. 3 pa 4 çaqırım jer. Soğan bir jezem turıp aytdı. Menim şişim inim öldü. Yok şişim öldü. Şişim qaytıs bolğan kezde sen ana ne keldin janazağa de anağandan bir de bir tamaq içken joqsun dedi. Bir de bir tam men bayqadım dedi. Dem tatıp alğan joqsun dedi. Endi de qanşa waqt dey mana endi özün jen inim o. Sonda bu yerde qarasan bäri orızıstay. Sonşama nen bar dedi de endi. Bizmen birge endi ağızda ne emasın? Ağız açmaysın özün birge dedi. Men aytdım. Men sosun aytdım ya. Sö kezde sanağa keldi Ibrahim paygambardın. Jıldızlara qarap men awrım degen. Men de asman qaraydım. Oy men sen tüsünbeysin men awrım oy dedim. Bär tıngdap turğan adamdı bär. Joq bolup ketti. Bir mezetti. Men awrım oy dedim. Sütte ketip qaldım. Qaytıp hiç qaysı sorağan joq. Sonan keyin nesten men de tala endi baram go otıram. Şaqırat. Men aytam Quran oqu geldim. Ana oram altın yerlerin bär şıq ketindir deyin da. Men Quran oqıp berip jürdim. O boldu bolsa. Bıraq osların bär men bir jaŋa keremet bilimdilik menen aqıllıktan qalan joq. Mağan solay üretti aram. Quday zaman. Sonan endi biz jaŋa bir әжеміз қайтыс болды. Соның енді қырқына барған кезде қарасам, барлық енді келді тамақтың басында. Ой, сен енді Құран оқисың ғой деп мен төрге отырдым. Ой, үлкендерің бар ғой отырасың. Жоқ. Мен қонсызда өзім қызметшімін ғой десем, жоқ, төрге отырып қойды. Енді қарасам белгі берді, жеме деді тамақ. Ой, етті, неті, алкебат, ол кезде айтып қойды. Сосын белгі бергеннен кейін мен ана алдыма ана нелерді қойып, алма нелерді қойып, соңыстап, ананы тұқанып, ана қаршып, кәні тамақ жеп отқан адам әртістік жасау керек та сондай. Соны жазды. Ананы бүйтіп, бүйтіп ысырық қойып, ананы бүйтіп алған болып, қайтып ана ұстайым да орнына тастап кетемін. Ол қайдан білсін, бәрі алып отыр дейді ғой. Кәмпит жеп отыр, анау жеп отыр деп, ана жұрттың назарына аудармау керек. Сөйтіп отырдым да, енді ет келді, енді не істейсің енді тағы? Ойладым енді, осы бас та енді оны жабық қой енді ананың бәрі жеме деді. Баста не бар дейсің дедім да. Сөйтіп алдым да енді ана келіп мен басты енді ермек қып бас турап отырдым алып. Сөйтіп миын аша берген кезде қан пышағымды қағырып пышақ шүйіп қарап отырдым жоғары көтерілді. Сөйтіп қайтып айналып келіп алдыма келіп түсті пышақ. Түсіндім. Миді де жеуге болмайды деген. Мен ойладым ана миынан ауыз тиінен ауыз жабып тұр ғой деп. Міне осындай хикметтерге жолып сонан кейін осы өзімді өзім алдапқанша онан да неге мен ораза ұстамаймын дедім да бірден оразаға кірісіп кеттім. Ылғи себебі ана маған бір сондай бір неге жаңатын кезде күні бұрын бір жет ораза ұстайтын дейді. Сол бір жетінің ішінде біреу мені шақырады, біреуін солай үйретті ғой. Біреу мені шақырады, мен ана арамға не қылып қалмауым керек та. Білмейміз ғой ол кезде үйрену. Солай мен дедім сосын олай болса мен сол 3,5 жыл қатарынан ораза ұстадым да жұрттың бәрін үйретіп алдым. Қайда барсам да ораздамын. Мейлі туған ағаның сол не қылатын кезде бір үзім нан ауыз істей алмадым. Ауыз істеген жоқпын. Жердегі анау кім гүлшаһардың не соның үйінде барып солардан әйтеуір алтын көп бар сол жерден әйтеуір маған бір бөлек дайындап беріңдер деймін. Бірақ соның өзінде де уланған уақыттарым болды. Мен сондықтан мына еркектің тақуалы жетілген сайын ол қиындай береді. Мен мысалы қазір айта алмаймын қазір ертең мына амантай мен кімдер қандай болады сұлтандар. Ол белгісіз нәрсе де бұл өздеріне байланысты. Сонсын бұларды мен бақтай алмаймын да әлі қайда бұл жетілген жоқ әлі алда бәрі. Себебі бұл мен ана өткен уақыт ол бөлек мен өткен сынақтарым. А енді қазір бұларға деген барлық жағдай жасап беріп отыр ғой. Бұларға қарап айтамын сендер курорттарсыңдар деп. Шында ғой. Барлық жағдайлар анау деген енді анар өзі соған шықты бұрынғай тамақ дайындап беріп жатыр. Білезік бар енді қарасаң оны өмірлік қуатты олардың кем тұрған жоқ 30-ға шығып тұр арасында айнұр дайындап жатыр енді олардан сосын және бұларға
Buğa bolay endi quduqtı berip qoydı. Su barıp tamağımda ana sintezat ana ud çıxaratın quduq var. Al men arstan babanın akir qoyıp son tığıp oturardım. Şikim tiymesin dep. Şal qana iş yerdene bastaytığan kезде sonan işi yürüm de rahatlanım. Sonta mına jağa айтылатын жағдай осындай әр жерлерде